Ассаламу алейкум, арка жұрты эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда санитарлық нормаларға сәйкес келмейтін бөтелденген ауыз су шығаратын үш компания тіркелді. Осыған байланысты аталған компаниялар әкімшілікке тартылып, 138 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Облыс әкімшілігінде аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев ауған соғыс ардагерлерімен кездесті. Хочется пожелать ребятам, пусть живут то, что не прожили наши, также за наши сыновей. Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Смағұлов Пришахтинск мәдениет үйінде тұрғындар алдында өткен жылға атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Созданы социальные рабочие места 250 инвалидам и организована молодежная практика более 600 выпускников вузов. Қарағандыда санитарлық нормаларға сәйкес келмейтін бөтелденген ауыз су шығаратын үш компания тіркелді. Мұндағы халықты тіршілік көзімен қамтамасыз ететін Таутрафен, Чистый Родник, Аквалюкс маркалы су шығарушы кәсіпорындар тауар тасымалдаудың және дұрыс сақталмауынан прокуратура қызметкерлерінің қара тізіміне енген. Атқарылған жұмыстың нәтижесінде компаниядағы ауыз суды шығару және дайын өнімді сақтауда өрескел заң бұзушылықтар анықталған. Тауар дайындайтын цехтердің де санитарлық нормаларға сай еместігі белгілі болды. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, кейбір қарапайым санитарлық ережелерді сақтамаса, енді бірінің сәйкестендіру құжаттарда болмаған көрінеді. Былтырғы жылдың 90 айында жүргізілген тексеру нәтижесінде су өндіруші компаниялардың сәйкестендіру сертификаттарының жоқтығы, сонымен бірге автотранспорттардың санитарлық құжаттарының жоқтығы анықталды. Осыған байланысты аталған компаниялар әкімшілікке тартылып, 138 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Биыл кеңес әскерлерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 25 жыл толады. Осы күнге орай қаламыздағы Сәкен Сейфуллин атындағы драма театрында концерттік шара ұйымдастырылды. Салтанатты жиын барысында қырғын соғысында жарларынан, ұлдарынан айырылған аналарға құрмет көрсетілген. Тақырыпты тілшіміз тарқатып көрсін. Салтанатты жиынды Қазбек би атындағы ауданның әкімі Рүстем Қабжанов құттықтау сөзімен ашты. Бұл адамзат тарихындағы ең қайғылы соғыс болып саналатын тілге тиек еткен Ауған соғыс ардагерлер кеңесінің төрағасы, соғыста жауынгерлер интернационалистер арасында болған қарағандылықтар әскери антын берік ұстап, отанға деген адалдықтарын көрсеткен атап өтті. Сонымен бірге Амангелді Байкенов Ауған соғысында жарларынан, ұлдарынан айырылған аналарға құрмет көрсетті. Родители и близких. В зале сидят матеря, вдовы, погибших в Афганистане. Их сыновьям было всего 18-19 лет. Низкий поклон вам. 9 жылға созылған қырғын соғыс мемлекетімізге айтарлықтай ауыртпалыға келді. Ауған соғысы тауқыметін тартқан әрбір отбасы әлі күнге дейін ауыр қазалықты сезінет. Лидия Попова Сарайскай сол жандардың бірі. 11 баланың анасы ұлының Ауғанстан соғысынан оралмағанын айтады. Наша боль, она уходит вместе с нами. Я смотрю на ребят, некоторым уже за 50. А наши-то 20-летние остались молодыми. И поэтому хочется пожелать ребятам, пусть живут то, что не прожили наши, также и за наших сыновей. Салтанатты жиын барысында соғыс ардагерлеріне құрмет грамоталар табысталды. Концерттік бағдарламамен жалғасын тапқан шарада Ауған соғысы тақырыбында фотокөрме ұйымдастырылды. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Нахал.
Кемиялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Казнекс Инвест экспорттық өнімдерді шығаруды қолда ұлттық агенттігі Қарағанды аймағының экспорттық өнімін арттыру мақсатында қалалық кәсіпкерлік бөлімі және кәсіпкерлер арасында жиын өткізді. Ал Қарағанды облысы экспорттық өнім шығарудан алдыңғы қатарлы өңірлердің бірі дейді агенттік төрағасы. Экспортты дамыту ұлттық агенттігі 2011 жылдан бастап іске кірсе, 2015 жылға дейін арнайы бағдарлама жасаған. Аталмыш жобаның негізгі міндеті отандық шикізаттық емес өнімдерді дамыту, инвестиция тарту. Шара аясында мамандарды тегін оқыту, өнім өндіруші кәсіпорындарға гранттар бөлу арқылы шығынның 50% өтеу, шетелдік көрмелерге қатыстыруға атсалысу сияқты түрлі мүмкіндіктер қарастырылған. Қазақстан тауарлары шетелге экспорт 2020 бағдарламасы арқылы шығарылды. Экспорт казахстанской продукции на внешние рынки. Бүгінде экспорттық өнімдерді шетелге шығаруда негізгі мәселелер тауарды кедендік тексерістен өткізу, шетелдік тұтынушыларды табу, дилерлік жұмыстарды жолға қою сияқты әлі де атқарылатын жұмыстар көп. Біз оның бәрін өзіміз қолға алып, кәсіпкерлерге көмектесуге әзірміз. Казнекс ұлттық агенттігі қызметкерлерінің айтуынша, Қарағанды облысы кәсіпкерлерінің экспорттық өнімі 2012 жылы 112 миллион доллардан асқан. Бүгінде қарағандылық 40 компания мемлекеттің көмегімен өз өнімдерін шетелге шығаруда. Оның ішінде азық-түлік, құрылыс, машина құрылыс, химиялық өнімдер. Беларусия, Ресей сияқты экономикалық одаққа кіретін және басқа да мемлекеттер өз елдерінде тапшы қазақстандық кәсіпорындардың тауарларына қызығушылық танытуда. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасының мәңгілік ел атты халыққа жолдауын Қарағанды қаласы Нұр Отан партиясы филиалының өкілдері талқылады. Кеңейтілген отырыста Нұр Отандықтар елбасының соңғы жолдауын талқылап, оның жүзеге асыруда партияның ролін баса айтты. Аймағымыздағы экономика саласындағы шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында Таяда қосылған кедергісіз келешек жобасы кеңейтілген отырыстың басты тақырыбын айналды. Мүмкіндігі шектеулі адамдардың басты проблемалары Нұр Отан партиясының мүшесі Рымбала Омарбекова баяндады. Это люди. Біздің облыстың мүмкіндігі көп, көп ұлтты аймақ. Сол жандардың өз тілі, дәстүрі, білімі бар. Сол дәстүрге келгенімізде олардың патриоттық сезімі оянады. Тілге, дәстүрге деген жанашырлығы да байқалады. Саяси кеңесте партия доктринасының негізгі қағидаларына тоқталып, оның ішінде жалпы ұлттық құндылықтар ауқымды түрде қарастырылды. Талқылау барысында нұротандықтар ұлттық идеяны, тәрбиелік рухты, отан алдындағы парызды бейнелеуші елбасы жол атты фильмге де тоқталды. Мне кажется, что очень своевременно. Біз тәрбиелік рухты, перзенттік парызды көшбашысының тәрбиесін айтар болсақ, соның бәрі елбасы жолы атты киноға жүгінеміз. Өмірдің шындығы, ұлтымыздың тарихы айқын бейнеленген. Мәңгілік ел, ел болашағы тақырыбында өткен саяси отырыс соңында қаламыздың белсенді жастары өз сұрақтарына жауап алды. Ұлтты ұйыстырып, ұлы мақсаттарға жетелейтін стратегияның түп қазығы мәңгілік ел жобасы қарағандылықтарды да біраз асуларға шығаратын анық. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қалалық прокуратура қызметкерлері Фемида академиясының студенттерімен кездесіп, елбасының Қазақстан 2050 стратегиясын талқылады. Бұл жолдауда прокуратура саласының алатын орны жайында да айтылып кетті. Ел ертеңгі жастармен өткен кездесуде прокуратура қызметкерлері отанымыз үшін маңызы зор Қазақстан 2050 стратегиясымен таныстырып, алдағы атқарылатын істерге тоқталды. Фемида оқу орнының үлкен залына студенттердің көбі жиналып, ел ертеңіне бейжай қарамайтындықтарын көрсетті. Сонымен қатар құзырлы орган қызметкерлеріне өздерін толғандырған сұрақтарын қойды. Бүгінгі мақсатымыз осы өткен қаңтар айындағы елбасымен бір мақсатты, бір мүдде, бір болашақ деген стратегиян жолдауын елге айтылған. Сондықтан біз бүгін мақсатымыз жаңағы осы университет жастарына жеткізуге жаңағы жолдауын айттық. Солармен қарым-қатынаста болдық. Бұл күні тек елбасы жолдауы ғана талқыланған жоқ. Сонымен бірге прокуратура қызметкерлері алдағы жоспарларымен де таныстырды. Фемида өкілдерінің көмегімен былтырғы жылы республикамыз бойынша 450 мың заң бұзылушылықтар анықталса, 735 қылмыстық іс қозғалған екен. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Смағұлов Пришахтинск мәдениет үйінде тұрғындар алдында өткен жылға атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Алдағы уақытқа жоспарланған істерді атап өткен қала басшысы халықтың сұрақтарына жауап берді. Мейрам Смағұлов 2013 жылы көптеген әлеуметтік экономикалық шаралар жүзеге асқандығын атап өтті. Қарағанды қаласында өткен жылы атқарылған жұмыстар аз емес. Жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша Ермек көшесінде 150 пәтерлі үш үй салынған. Бағдарламаға қатысушылар қосымша оқытылып, жұмыспен де қамтылмақ. Кедейшілік 19% азайса, білім сапасы 0,6%-ға көтерілген. Инвестиция тарту көлемі артып, шағын және орта бизнес те дамып келеді. Созданы социальные рабочие места 250 инвалидам. 2013 жылы 69 миллион тенгенің көлемінде инвестиция тартылды. Шағын және орта бизнес 30%-ға жоғарылады. 250 мүгедек жұмысқа тұрып, 600 жас маман кәсіби тәжірибеден өтті. Әкім есеп беріп болған соң тұрғындар сұрақты жаудыра бастады. Құлап тұрған Пришахтинск мешіті, жарылған су құбыры, көшелердің түсініксіз атаулары, доллардың есепсіз шарықтауы да халықтың көңілін күпті қылды. А скажите, пожалуйста, что будет делаться в Караганде для того, чтобы не допустить рост цен на продукты питания? Осы қала көшелерінің атаулары қашан қазақшаланады? Дүниенің кеңдігіне не пайда, етігің тар болған соң дегендей, әкімшілік миллиардтарды сапырып, қажетті салаларға қаржы төккенімен, халықтың әлеуеті әлі де оңып тұрған жоқ. Жолақы мен коммуналдық қызметтердің құнының қымбаттығы да тұрғындардың қалтасын тесуге айналған. Если человек едет на работу, он зарабатывает 30-40 тысяч, значит, хватает только на проезд и на коммунальные услуги. Больше ни на что не хватит, если еще есть и дети. Потом вы вот проездные, так сказать, повысили, а автопарки обещали очень много, что будет значит, там улучшено и комфорт, и до 11 часов будут ходить автобусы. Әкімнің айтуынша, мешіттің сметалық жобасы көктемде басталады, ал құрылыстың жүргізілуі қаржыға байланысты. Азық-түлік бағасы қадағалануға алынған, ал көше атауларын аномастикалық кеңеспен келесе отырып шешу қажет. Әкімнің уәдесі жақсы, орындалуы қашанға созылатын уақыт көрсетпек. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандылықтар мәскеулік цирктің қойылымдарына тәнті болды. Әртістердің үш бірдей кілемде, мұзда, суда көрсеткен өнерлері арасында да күрделі әрі саналуан. Сказочная лагуна бағдарламасы Кеншілер шаһарының тұрғындарын қиял аралына жетелесе, өздері көрерменнің тамаша қошеметіне бөленді. Алаң отшашуға ораны білгергені сол ортаға 7 метрлік су бұрқақ пен лазерлік арнайы эффектлер пайда болды. Ертек әлеміндегі су перісі мәскеуліктердің басты әртістеріне ұқсайды. Үлкені бар кішісін өзінің тәжірибесімен таңғалдырды. Жобаның сюжеттік желісі теңдесі шауда заманауи жабдықтар мен компьютерлік графикалар қолданылған. Ол көрерменді жалықтырмайтын сапалы цирк көруге мүмкіндік беретінде көңілді маймылдар мен тотықұстар бағдарламаның соңына дейін балғындарды күлкіге баулады. Ал сайқы мазақтар болса көрермендерді манежге шақырып ойындар ұйымдастырды. Шоу интересное, красивое, красочное, необычное. Вот. А зритель очень понравился, потому что нам вот как раз клоунам ярче всего это слышно. Потому что если люди, дети и люди постарше смеются, значит все удалось, им весело. И мы добились того, для чего в принципе все и задумывалось. Әртістің қолына оралып сымдай майысқан жыландарды қарағандылықтардың назарын өздеріне аудартты. Аспанға қалықтаған әртістерден бөлек жануарлармен суретке түсіп, қолмен ұстау әр баланың арманы. Очень хорошая программа. Давно такого я не видела. Тем более цирк на воде – это вообще редкость у нас в Караганде. Очень понравилось, очень молодцы вообще. Все участники молодцы. Понравилось. Больше всего кто? Силачи. Мы с ребенком пришли, мне все нравится. Пока все нравится. Крокодил нравится. Кезек күш алыптарына келді. Аренаға Руслан Гельмулин шыққанда халық тіпті тоқтаусыз қол соқты. Циркке 4 жыл бұрын келген Руслан Қарағанның манежіне аяқ астынан шықтым дейді. Десе де ол үшін 120 килограммдық бөренені көтеру қиынға соқпаған секілді. Получилось, что напарник мой слегка приболел, я не знаю, не смог приехать в Караганду, приходится тянуть лямку мне. Қиял аралында қалықтап қайтқан жұрттың көңілі керемет болды. Мәскеулік цирк ақпан айының соңына дейін болмақ. Асығыңыздар отшашу мен субырқақтағы су перісін көршілес ел күнде келе бермес. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы.
Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін сынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топты. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен алюгал фирмасының өнімдері біздің ауыраймызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл алюгал. Бүгінгі айтарымыз осы, егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдыңыздар. Өзіңізбен қоштасамын, амандықтар жүзесейік.